Дәстүр және ғұрып челленджі. Алматы қалалық рухани жаңғыру жобалық кеңсесінің бастамасымен жоғары оқу орындары арасында дәстүр және ғұрып атты қазақтың ұлттық тағамдарын дәріптеуге бағытталған игілікті бастамаға Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетінің 6 бірдей факультеті үлкен үлес қосты. Жоба барысында адам ағзасына пайдасы өте зор ұлттық тағамдарымызды көпшілікке насихаттап, пандемия кезінде адам иммунитетін күшейтетін дәстүрлі тағамдарымызды жаңғыртпақпыз. Олар жау жүрек, бүрме қарын, жылқының қарынынан, үлпіршек, қарын бүрме, қойдың қарынынан, қазығарта, жал жая, қуырдақ және нан салма. Оның ішінде жау жүректің дайындау технологиясында тоқталып кетуді жөн көрдік. Жау жүрек ежелден келе жатқан ұлттық тағамдарымыздың бірі. Жаугершілік заманда батыр бабаларымыз жауға шабар алдында осы жау жүрекпен тамақтанған екен. Жау жүректің дайындалу әдісі. Алдымен жаңа сойған малдың бауырын жұқалап турап, оны бір сағатқа сүтке салып қоямыз. Бұл аралықта шымайдан бөлек шармайды бауырдың түйірлерін орайтындай етіп кесіп дайындап аламыз. Сонан соң сүтке шыланған бауырды дәмін келтіріп тұздап, бұрыш қосып, шармай тілімдеріне жақсылап ораймыз, қызып тұрған табаға салып, жан-жағы қызарғанша өз майына қуырып бұқтырамыз. Шармайдың майы бауырмен қосып жегенде жүрекке тимейді. Отандық аграрлы ғылым мен білімнің қара шаңырағы Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университеті бұл онлайн челленджді Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясынан ыстық ықыласпен қабыл алып, әрі қарай әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне жолдайды. Баршаңызға сәттілік.